söylə maaç qala. Dağlı yaxşı olsun hümun radio kanalçısı. Dağistan radiounun redaksiyası özündə də işəyir məşğul. Efsirdə yanğınlar deyim bayraq proqramı. Mikrofonu aldınla redaktor Mühibəmmətov. Дағыстан республиканы басшысының, үкіметінің администрациясыны пресс-құрылымынан білдіргенімік. Республиканы Магарамкент районуна іш сапар еткен Дагъыстанның үкіметінің президенті Абдусама Тамитов Яракқызмалар ауылында құрыла жақ оқылажақ мектебінің майданына болған. Құрыла жақ білім беру 320 оқу орындарыдан ғайры да спорт, әр түрлі шатлық чаралар өткізілетін залдары және ашамлық бөлігі болады. Муниципалитетні башчысы фарид Ахматта булан бирге премьер министр ишени барышы бұлан, таныш болған. Сонна соа ал курулуш жауап ұланы білімбері берүү учреждениени токташтырылган болжолда куруп битмеге чақырған. тергөөлөнүн атшаларын чығара тұрып, абдусамат амитов эскергени имик курулуш ішлер школларда әкі уа үч сменне үрлеген системасын программаны Россия Федерацияда школllarda үш sмеnlik darslar yurilgan uch keni uчh реgион qolgan dag'isтан shu рegионlani bири санала школанын курулуш иштери кан болжолдан эсе кеч башланса да бүгін курулуш майданына актив ишлер Оннан айры да яңы билим берүү учреждениени проектине алышынуулар этмеге түшкөн маграмкент районунда ааган а дагы да 150 элүү ерлер құрмақ курмак учун хас кагыз жазган шо аялы бусаат убактыде кошу мисапта дагы да бир оқу корпус курмак учун масала көтерілген. биз курулуш иштени барышын болжалын а санянын қатты күде тергеп тура Дағыстан дагыстан республиканы билим берүүгө қарайған карайган Дағыстанны дагыстанны курулуш архитектура коммунал хозяйство иштерине қарайған министрлері, «Чақ-чақта шоқ курулуш жерлерде болажақ, деп эскерген абдусамат Тамитов. соңна оны сөздеріне көре, «Оқуучылардан ғайры да барда ерли да хауайын да, машқул болма болаған школага юукта гитчі стадион құрылажақ деп өзатуган биз эскерген билим берүү учреждениени курулушу 4 гектар жерни куршаган курулуш иштер буылны май айыны онуна 2016-2025 yıllarda Rasi Federasyonu'nun subyetlerini umumi bilim meri kurumlarına yanlı yerlerini yaratmağa komik etdi degen программаны yaşavğa çıxarığını ölçüğününe başlanan. Dağıstan'a işçi sapar bulan gelgen, россиянын урт хозяйство министрини биринчи заместители Жамбулат Хатуов булан бирге дагыстан республиканын укуматынын председатели абдусамат тамитов карабдохент районуна болуп шанс деген сабанчы фермер хозяйствону үзүмчүлүк эрине тергөө берген шо хозяйствонун ол башчысы зияутдин абдуллагатов эскерген имик ылны башыннан тутуп элли гектар жерге үзүмэр орнотма бажарылган шону учун республика бюджеттен субсидия эсапта акча көрсөтүлгөн үзүмүкеге тамчы сугаруу салынган шобуса бир гектардан алынган 100 центнер келимни 150ге эллигэрли арттырма коме кеткен озяныннан жанболат хатуов эскерген имик александр тыкачовдун ол башчылыгы булан россияны юрт хозяйство министрлиги үзүмүктөр орнотууга байлалуу мониторинги узатыла министрин сиптечилигине көрө шо тармактагы норма ыхтыяр база алышынган шо саялы үзүм болдуруучуланын ыктыярларын толук үдөамак үчүн биздин имканларыбыз бар үзүм түеклерини орнотаган майдаланы арттырма ыхтыяр берилген дагыстануса үзүм түеклеи орнотуудаа үзүм болдурууда биринчи жерде деп айтмаа болабыз ткерлгн жыйыны барышына токташтырылганы эмик үзүмчүлүк тармакта тамчы сугарууну кайдасын колдомага керек деп токташтырылган ондан кайры да арттагы иланы ичине пачалы яктан этилеген комек үзүм болдуруучуланы иштемеге муштарлыгын көтөрө деп эскерген хатуов онун сөздөрүнө көрө бүгүнкү биздин аслу масалабыз федерал ва регион кас этүүлөрни бирлештирип биздин республиканы пайдалу болор имик этүүгө багыштанган өзүнүн сөйлөүнү аырында Жамбулат хатуов дагыстанны бар да фермерлерине келимли болмакны а алга бармакы юраган. абдусамат амитов өз кезигинни эскергени иймик, тамчы сугарууну көмеклиги булан шанс деген сабанчы фермер хозяйство алаган келимни эки кереңне арттырмага бажарылган Юу убактыны ичинне кошум сапта дагы да гектар жерге yүзүм түеклер орнамак фермерни плана кире шону uchuн фермерге федерал республика бюджеттен субсидия hisaпda көрrсөтiлген акча жақ. ишегенлеге биз haр заманда да кoмекэмеге Шо shобуса халкны машкуллугун vа ерли бuджетке кошум исапта келеген налог акчаны катарын арттырма көмегэти улкени юрт хозяйство министрини биринчи заместителни сапар этиу биринчилей түгuл сапар Дағыстанны агропромышленный комплексіні яңын тұтағалылықны шағатлай. Бұйылда бізін юрт қазайсыны өсі үшін Расияны юрт қазайсы министерлігіні янынан келеген ақчаны қадары артма башлаған. Дағыстанға пачал яқтан әтілеген көметіні арттыруыны масалары федерал даражада араға салынған. Яй уақты бұса биз біз, елбасшылығы бұлан коллегия өткерлежек деп көзіл� александр ткачевду қараулайбыз, деп эскерген Дағыстан Республиканы укуматыны председатели абдусамат хамитов бириккен россия деген политика партияның дагыстан бөлүгүнү пресс білдірген имик дагыстан Республиканы калк жыйынынын депутаттары хазали мисиев махаммад курбанов шолайда маачкаланы киров району депутаты Захра маамматова экология билим берүү таза өлкө деген сегизинчи невск калкара экология конгрессте Дағыстанны атынан ортакчылык эткен конгресс Россияны темир казыктай эрлешкен так шаары санкт петербургтагы таврический қалада өткөрүлгөн уа экологияны яшыл экономиканы өсүүнө мал болдурууну талап этүүнү маданиятына шолай да ватандашанын оңайлы шартларына бағышланған. конгресснин өлчөүнө федерация советинин яныннағы жайыл чагындагы закон чыгаруучулардын палатасы оңайлы экология халыны адамға тәсір этүү деген цемаға байлалуу лақырлашы өткерген. лақырлашуны барышынна каспийнин экологиясыны адамга этилеген тәсірі деген доклад булан захра магамматова чыгып сөйлеген. ол өзіні докладына Каспий Нева, Каспий Денизни ағасынна ерлешкен үлкелеріні табиатларын сақтауға байлауы бірге іш көрілеген ішні шолайды. Расси Федерацияны Каспий Денизіні яға бойлары хақынна деген федерал законну қабыл әтіңі хақынна айтқан. Дағыстанна Каспий Денизге төгілеген канализация, нас соланы ва чөплені алдын алаған система құрылып бітмеген. Шопрайетін яшауға чығармақ үшін керекли

россия федерациянын федерал жыйынынын федерациясынын советинин председатели валентина матвиенко каспий деңизинин экологиясын саклоо масалага байланлуу дагыстан делегациянын 8 сегизинчи невск калк экология конгресінің натыйжалы резолюциясына тапшырылған. май 29 жыйырма дагыстанлы хаж кылагалланын бірінші группасы Утайыр деген авиакомпанияны боинг 767-200 маркалы жети эки жүз маркалуу самолету булан маашкаланы халк ара аэропортунан учкан марва Мар тур деген турист компанияны вакелі билдирген емек, самолетны бортундагы хаж қылма барағаланы санауы 250-ге элүге самолет умрага барагалланы саудов Аравияға жетиштирежек Олар Макканы ва Мединаны сыйлы топрагына бир айга юук өткөрөчөк. Олар үйге Ораза байрамынан соң кайтачак. Яңылыклар деген баялык программаны давам этебиз. Дагыстандын яш өрүмлери июнь айны 19-ундан 26-сына ерли Иркутск областынын Ольхонск районуна өткөрүлөчөк Байкал деген халқара яш өрім форумна ортақчылық етмеге көзілға тұтқан. Ортақчылық әтежетлені чағы 18-ден 30-ға ерлі болажақ. Форумну барышынна Расияны ғар түлі региолларынан оға келген елген 550 адам ортақчылық әтежек. Бұйылда өткерлеген форумны іші екі түрлі бөлікке бөлінежек. Чәйіл әлімлер, яшауын хақындағы үлмі ва технологиялар. Екіншісі, экология, су байлықланы қорып сақлауға пайдалы қоллау деген бөліктер. Бірінші бөліктің өлшеуіне іш ілму конференция қайдада жүрілек. Конференцияны барышында Россиядан, Монголиядан ва Қытайдан келген жиылған 150 әлем дақлақтары билан шығып сөйлейек. Соңна бірінші бөлікте екі стратегия сессия өткізілек деп қарауланады. Форумның екінші бөлігінің уақытысында үш проект майдаларда білім беру іш қарауылана. Шолай майдаларына арасына, біріншілей, су байлықланы яқлауға ва құрып сақлауға байлауы социал проектлер, экология далапчылық ва далапчылықтағы яшыл проектлер де, Үшіншісі де, су байлықланы сақлауыны инновация технологиялары ва пайдалық қоллау деген проектлер кіре. Арзақағызлар, Расияны яш өрімлері деген баяллык системадан таба қабыл этиле түнөун май айынын отузунна маашкаладагы пери деген далапчылык план машкул курумлаы исабындагы Дағыстан патчалык техника университетини өлчөүнө «Ишке куршау булан машгул траектория карьері» деген темирказы кавказ Яш өрүм форум ачылган Чараны құрымшылары әскерген еймек форум, іш-ізлемек оға, үш үстінне үстілілігі етішмек ұратта студентлеге көмек етмек үшін бақтырылған. Чараны ортақшылары 16 илдан машырап 26 иллық чағына етішкен Дағыстанны өр оқу ұжатларыны студентлері санала. Мааш қалашарыны администрациясыны спорт, туризм оға, яш işлеге қарайған комитетіні председателіні заместителі Рустам Хамитов – ученых özü orğuluğa yetişkəni Şoğar Bayla oğlu sınağı haqqında xəbarlığan. O əskər yemik, olulluğa yetişməyə ümid etdigin çox yerlər var. Tək olanı kobüsü, şonu üçün nəmi gerəğini anlamaylar. Bir evlər Bayla oğlu anı və axçanı qollab, başqalar özünü inanıb dağda başqalar olsa, nəsibni gözləyib orluğa, üstünlüyə yetişməni qəsd edirlər. Gərtisin немегени аңлайгаллар көп аз жолуга шону үчун сиздин паамоозну ачып коган иши тапмага керек уа баарда күчүгүңүздү сиз шоякка багып салмага керексиз сиз озүңүздү көрсөткөн соң сизге устүнлүкте келме башташак бу жерде де эки асуу масалага тергөө берме керексиз биринчиси эринме арамайгалык экинчиси де дайым билим алып турмак Сіз хардайымны ішігізге байлаулы барда яңылықланы біліп тұрма, өзігізіні үстігізде ішеп тұрма керексіз, деп әскерген Рустам Хамитов. Шыны бұлан, бүгінгі яңылар деген баялық программанын таманғайдыз.